Al Алматыда 200-ге жуық тұрғын бас көтерді. Тастақ мөлдек ауданына қарасты көп қабатты үйдің тұрғындары Төлеби көшесіне шыға алмай қалған. Айтуларынша үйдің іргесінде орналасқан зообазардың басшылары да сауда аумағын кеңейтіп, палодағы жолды үзілді-кесілді жауып тастаған. Әлде бір ертегідегідей шығатын жол ғана емес, мына үйлерге көлікпен кіретін де жол жоқ. Тастақ мөлтек ауданына қарасты 12-13 үйлердің тұрғындарының Сырдария базары басшысының әрекетіне ашулары қара қазандай қайнап тұр. Қаланың қақ ортасында қайда қалай шығарымызды білмей қамалдықта қалдық дейді қапалы халық. Бұл не деген сұмдық біз деген? Почему? Ертең күні землетрясение бір нәрсе болса біз қайда шығамыз? Мына жол, мына заправканы көрдіңіз бе? Төлебиге шығатын жол жоқ. Сонда біз деген балалармен қайда барамыз? Айтыңызшы. Тұрғындар базар қожайыны қоқыс алаңғайында үйдің дәлергесіне дейін көшіріп тастады деп ашынады. Осыдан бір апта бұрын аулаға кіретін жолды да жауып тастапты. Бүгінде халықпен еш санаспастан тегістеу жұмыстары аяқталып, қоршауды бастап кеткен. Ал әзірге тұрғындар болса, Төлеби көшесіне мынау жалғыз есік арқылы ғана қатынап жүр. Ал бір күн бұрын шұғыл шақыртылған жедел жәрдем көлігі аулаға кіре алмай, жолдың ортасында қойылған цементті жігіттер жабылып жүріп әзер жылжытқан. Алаңғайдағы қатар-қатар өсіп тұрған теректерде тегіс қырқылып, қоршауға тротуар мен былтыр үкімет салып берген жаңа асфальт та кіріп кетіпті. Бұл жол сіздердікі, ол жерге тиіспеймін деген ол бір нәрсені айтып, мүлде басқа нәрсені істейді. Жол шетінде бордюрлер болған, оның бәрін қиратып тастады. Базар басшысы тұрғындардың арасында келе қоймады. Аумағы 1 гектар болатын жердің жартысы оған тиесілі болуы мүмкін. Ал бұл іспен енді танысқан Алматы қаласының жерді пайдалану басқармасы халықтың арыз шағымын тіркеп прокуратурамен бірге тексеру жұмыстарын жүргіземіз деді. Тексеру бойынша егер десетін болса, заңсыз басып алған мемлекеттің жерін или басқа жерді, онда біз әкімшілік шара қолданамыз. Тұрғындар шағымданған жер бөлігіне енді тексеріс жүргізіледі. Егер заңсыз әрекеттер болған жағдайда әкімшілік қайтарып алу жұмыстарын жүргізетін болады. Бұған көнбесе іс сотқа тартылмақ. Манас Қайыртайұлы, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы.